Армыстар ардақтаған қалдарыңыз қалай, бүгін сіздермен ипотекалы дәрігер Рүстем менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі тақырып әрине 36% алғашқы жарна мен отбасы банкі арқылы 7% мен қалай ипотека рәсімдеуге болады, сол жайында болмақ. Шарттары, талаптары, ай сайынғы төлем, переплата барлығын сіздерге толыққанды айтып беретін боламын. Сонымен осы видео сіздерді қызықтыратын болса, соңына дейін көріңіздер. Достарыңызбен бөлісіңіздер. Әрине менің YouTube каналыма жазылыңыздар. Сонымен достар, талаптарына көз жүгіртейік. Әрине Қазақстан Республикасының азаматы болу керек. Жасы 18-ден асқан. Прописка керек емес. Яғни сіз шым қалада тұрып, Нұрсұлтаннан үй ала берсеңіз болады. Немесе Нұрсұлтанда болып, Астана жаңа Алматы қаласынан үй алуға да болады. Бірақ төлем қабілетін растау керек. Міндетті түрде доход керек. Мен осы YouTube каналында плейлист бөліміне өтсеңіздер, табыс көзін растау бөлімі бар. Жаңа студенттер, пенсионерлер, жеке кәсіпкер, жалдамалы жұмыскер қалай табыс көрсетеді, соны міндетті түрде көріп шығыңыздар. Сонымен үй кезегінде тұрсыз ба, тұрған жоқсыз ба, ол да міндетті емес. Сонымен қатар атыңызда үй бар ма, жоқ па, оған да қарамайды. Ең бастысы 36% алғашқы жарна болу керек. Үй құнының, мысалы, алам деп айтқан пәтерің 20 миллион болса, соның 7 миллион 200 болу керек. Үй құнының 36% алғашқы жарнасы. Сонымен қатар Nova City үйлері, яғни Nova City құрылыс компаниясы салып жатқан үйлерден ғана аласыздар. Яғни алғашқы нарық кез келген үйден алуға болады. Бірақ егер сіз алам деген тұрғын үй кешенінде бұрынғы ФГЖС, қазіргі КЖК, яғни Казахстанский жилищный компанияның гарантиясы кепілі болса, ешқандай дополнительный залог қоймайсыздар. Ал егер сіз алам деп атқан үй ол салынып отыр ғой жаңа Nova City компаниясы, сол үйде ешқандай кепіл, жаңа ешқандай гарантия жоқ болса КЖК-ның, онда қосымша дополнительный залог қою керек. Көрдіңіздер да? Міне, негізгі талаптар осы. Ескерте кететін жай, 7%-мен беріледі, аралық займ арқылы. Менің YouTube каналымда займ түрлері деген видео бар, міндетті түрде соны көріңіздер. Бір ерекшелігі, басында 7%-мен алғаныңмен ол 3,5%-ға дейін кейін төмендейді. Әрине ол ОП-ның көрсеткішіне, ОП-ның нәтижесіне соған байланысты. Сонымен менің YouTube каналымда әрине ОП деген видео бар, оны да көріп шығыңыздар. Міндетті түрде болашақта керек болады. Егер отбасы банкін байытқыңыз келмесе, жаңа ОП деген видеоны міндетті түрде көру керек, ағайын. Енді ары қарата кеттік. Мына нәрсені ескерейік достар. Негізгі банк жүйесі отбасы банкіне 50% алғашқы жарна болу керек. Ал сіз мына займды 36% алғашқы жарнамен рәсімдейін деп жатсыз. Енді қараңыздар, біз осының ішкі дүниесіне кіріп, қазір сіздерге толыққанды айтып беретін боламыз. Займ қалай рәсімделеді? Әрине, аралық займ болады. Екі займ болады сіздерде. Екі займ болғанда екі депозит ашылады. Оның алғашқы депозиті ол сіздің өзіңіздің бұрынғы депозитіңіз болуы мүмкін, бұрын ашқанда. Немесе онлайн уступка арқылы сатып алған ескі депозитте болуы мүмкін да, срогы бар, жаңа қандай да бір мерзімі бар депозит, ішінде қандай да бір ОП-сы бар, сол депозитті қолдана аласыздар. Яғни сол депозитке ұйғымның 36% жарнасын саласыздар. Мысал ретінде қарастырайық. Сіз алам деп айтқан пәтер 20 миллион тұрады. 7%-мен 12 жылға займ рәсімдеп көрейік. Келдіңіз отбасы банкіне, өзіңіздің депозитке 36% алғашқы жарна, ол 7 миллион 200 мың теңгені салдыңыз. Банктің негізгі жүйесі 50%. Яғни сізге 2 миллион 800 мың теңге жетпей тұр. 10 миллион салу үшін да. Енді бұл жерде қалай болады? Банк менеджері сізге екінші депозит ашады. Ол міндетті түрде новый депозит болу керек. Сол екінші депозитке мына Nova City компаниясы сізге жаңа 36% салдыңыз ғой, соның 14% жетпей тұр ғой. Сол 14%-ның 7%-ын Nova City компаниясы менеджері асқан новый депозитке жібереді. Яғни сіз 7 миллион 200 салдыңыз. 1 миллион 400 мың теңге Nova City сізге сыйлығақы, сыйақы ретінде береді, қайтарымсыз. 1 миллион 400-дің үстіне банк 1 миллион 400 қосады да, екінші займ сізге рәсімдейді. Яғни 2 миллион 800 мың теңге банктен екінші займ болады. Бірінші займ 7 миллион 200-ге, екінші займ 2 миллион 800-ге, екеуін қосқанда 10 миллион шыға келеді. Яғни 20 миллионның 50%-ын осылай сіздерге банк бүтіндеп жасайтын болады. Осындай схемамен. Ары қаратай, егер сізде ешқандай депозит, жаңа ашылған депозит болса, 36 ай бойы 7%-мен 133 мың теңгеден төлейтін боласыздар. Өнен кейін, 36 айдан кейін 9 жыл 4,2%-мен 127 мың 680 теңгеден төлейтін боласыздар. 12 жылда переплата 7 миллион 177 мың 440 теңгені құрайтын болады. Негізі достар, міне, ішкі жан дүниесі осылай. Менің көзқарасыма, яғни қазір анау бар ғой 10% алғашқы жарнамен, 30% алғашқы жарнамен деген екінші деңгейлі банктерде особая ипотека немесе жаңағы стандартная ипотека қарағанда анағұрлым тиімдірек. Осы
тек қана бір ерекшелігі мына Новоситидің үйлерін ғана аласыздар. Сондықтан достар, тақырып осы. Ұнаса лайктарыңызды аямаңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер, менің YouTube каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі тақырыпта кездескенше, сау, саламат болыңыздар.